Атырауда тағы қайғылы жағдай. Қалаға қарасты Құрманғазы ауылында бір үйдің қос бірдей баласы жайық өзеніне батып кетті. Оқиға бүгін түсте болған. Төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша 7 жастағы ер баланың денесі судан шығарылды. Ал 9 жастағы қыз баланы сүңгуірлер іздеп жатыр. Іздестіру жұмыстарына 6 құтқарушы мен 300 құралы жұмылдырылды. Айта кетейік, бұл өңірдегі соңғы бір айда болған 6-шы қайғылы оқиға. Бұған дейін 4 жеткіншек өзенге батып ажал құшқан еді. Арнайы мамандар барша ата-анаға балаларды қараусыз қалдырмауға және қауіпсіздігіне барынша назар аударуға шақырады.